шер толғау. Қараспан таудан қарға батылған қасқырдай, таласпен шудан талды батырған тасқындай, баян ауылдың байтағын жапқан жасылдай, саян тауымның таңбалы тарих тасындай, тарбағатайдың омартасынан ойып бір алған, тамыз сақпайтын таңдайды жұлған балыңдай, қатын қарағайдың марал мүйізінің қанындай, үстірттің үстінен өдере көшкен ақбөкеннің шаңындай, матайғымнан бер қарай мамырлай көшкен шағылдай, Сарыарқа жақтан сағынып жеткен, талығып жеткен сарындай, Арал төбеден аңырап естілген зарымдай, айғыр ұшқаннан асып өлетін арындай, қайғы құсқаннан запыран шашқан жалындай, айрақтының арса-арса айыр-айыр жарындай, Ақшымыраудың қызыл өркешті нарындай, арыстанды қарабастан аңқытып соққан дауылдай, Ақсу жабағылыда аяқ астынан жауған жауындай, Сырдариядан сыңсып бір жеткен сыбызған, Құмдариядай құйылған таңдайға қымыздам, жайықта жүзген жайын бекіре балықтай, жағасында өскен жайқалған аппақ борықтай, тайсойғаннан табылған алтын адамдай, шарын шатқалында шаншылған тасты қамалдай, оқ жетпеске ілініп қалған орамалдай, Орынбордан күн салып Орта Азияға қарағандай, Алакөл лепсі Ақсу көксу айдынындай, асы жайлауын айнала шапқан тайғұлындай, Отпаннан биік Оралтаудың айрығындай, қар ертісті басқан қалың қайғы мұңдай, Жоңғаралатауын күзеткен қызыл жолбарыстай, ойыл-ғиыл жемсағызды орай бір өскен нарғамыстай, Ұлытауды мекендеген кекілік кербез ұлардай, хан тәңірдің мұз артына мұрт шаншылған қырандай, Қарқаралының шыңына қадалған жебедей, Қазығұрттың басына қонған кемедей, Жасыбай көлден жарқылдап ұшқан аққудай, Жалаңтөс бабам жауды қашырған ақтудай, Көкшетаудың көгін ілінген көк торғын, көк тәңірге сыйынып жаққан от көрдім. Тоғызақтың төбесінен аққан бұлақтай, Торайғырдың шыңына шыққан құрақтай, Қарауыл төбеден мұнартқан қара шоқыдай, Қара сеңгірге шаппалап салған сатыдай, Абыралының жаулығысында ақ бұлттай, Алтай тауынан аңыз боп жеткен дақпырттай, Мұңалжар таудан мұндалап көрінген көшімдей, мұзды бұлақтың мұзбалақ ұшқан төсіндей, Қазақ едім ғой не болды, байтағым әгім е болды, қасиетті жерде қаншама құлап түргелдім, қазақ едім ғой кім болдым. Сонау күлтегіммен тоны көктен қалған күңіреніс, ел теріс білге ұялық тегім болып еміреніс. Кеттіғадан келе жатқан бір сарын біле бермейтін біз өктем, мұрыннан тізіп мұндарды келең мұңсыздың көңілін мұз өткен, жүрегін түліп жүгіртіп қиялы жүлгесін ойдың жүз өткен, толғау айтып тоғызғанды да тоқтатып тілмен түзеткен, сыпырадан қалған сыздауық жара сырқатым, нартылға іздеп намысын елдің жыртатын, анау асан қайғыдан келіп жеткен ауыр ой, арқа еті арша-арша жауырыны жара-жара жауыр ой, қарға бойлы қаз туғаннан қалған қан көбік, еділ үшін егесіп, жайық үшін жан алысу жан беріп, дулығалы Доспанбеттен келе жатқан долы жүр, домбырасында дуалы ауыздың мөңіретіп басқан мөрі жүр. Шалгиіздей шалдарымдан шамырғып жеткен шамырқау, шамырқанғанда тәуекелі тұрмай тәжім еткен тәңіртау. Жиенбет жырау желпінтіп төккен жебе жыр, жиегін күнге сүйдірген, еңсегей бойлы ер есімніңді еңкейтіп басын идірген, марғасқа жырау маңыратып жылатқан қатағанның қан тұрсын, солардан бізге сөз қалып қайдан артылсын. Ақтан бердіні ат ойлатып жеткен арман жыр, арттағыларға 6 ғасырлық аманат болып қалған жыр. Тәті қарайтқан тәңір сөзіндей тәуелсіздікке қорған жыр, үмбетейлердің үстем қып берейін үмітпен сенім болған жыр. Бұқар жыраудай бұзды да сөгіп, бұзылған елді тоқтатып, Абыл ақындай ақтылы қойдай әруақ бұлтын қаптатып, шалақын сынды шалқалағанға шаңырақты танытып жыр қозғау, бұдабай болып буырқан жырмен құлақ түбінен кетпей қойдау бір бөздау. Зілғара болып еңсені езген зілдей мүңменен зілман жыр, торқаның ұлы өскедей топырағы бөлек өзгеше тоқым тұрман жыр. Құлмышақ болып құдіреттіден де тіл тартпай, датқаға да дат айту, Құдайдан тілеп халық үшін Қорасанға қой айтып, әулиеге ат айту. Дулат бабалар дулы топтарды дуылдатып өткен думандар, балуан шолақтай байтақ елінің бағына бола туғандар. Нарген пірбайдың налыған кезде намысты жаныр күйреуі, көкірегінен қош деп ұшқан көкала өлең үйрегі.
Саласеттердің салқардаланың сайын төсінде шалқытып салған саздары, шашубайлардың шарықтаған әммен қалқытып қайырған қаздары, құлтума болып құйғыта шапқан құлан шабыстай арына, 18 ақынды қомақастырып отын қып жеңген дарына, мәделісінді мәрттікке салып мәмілемен шешу барлығын, күдерісінді жаратқанды ойлап жазмыштың сыйлау жарлығын, майлы қожадай махаббатпенен адамдықты айтып сырласу, мұрат ақындай мұратын елдің мұхит жырменен мұңдасу, махамбеттердің майдан жырынан қалған бұл мәңгі қан кешу, қашаған болып қасқайып сөйлеп қай уақытта да ар десу, шортанбайлардың соңында қалған сорасы ағып сор кешу, шернияз болып шешен тілменен шеменін төгіп шерлесу, жанақ ақын боп жарқ етіп шығып семсер тілменен сербесу, түбек ақын боп тезек төренің теңіне келіп шендесу, сүйінбай болып соңғыла оймен сұрмерген тілмен түйресу, орынбай болып отауызбенен орақ тілменен сөйлесу, шөж ақын сынды шөжітіп жырмен жебе тілменен жерлесу, қалнияз сынды қайрақ тілменен қарумен жырмен белдесу, аралбай болып аңқытып айту, ақтангер жырдың жүйрігі, ақтан ақындай ақпалақ құю, қақтан бір келсе бұйрығы. Құлманбет сынды құлайтып жырлау, қаршыға қыстың тұйғыны, Нарманбет сынды сылайтып сырлау, сулыда жердің сүйрігі. Жаяу мұса боп жартәлем шарлап, запыран құсып зар төгу, молда мұса боп сырым сұлумен манат қыздарға парасатымен пар келу, бір жан сал болып айтпай қызбенен ләйлім шырақты, ләйлегенімен ләйліту, Азнабайдан қамшы жеп адасқақ болып аңырау, жан күйін үшін жан ботақ айтып жарылу, теміртас болып терең күйзеліп қан жұту, ақан середей ақ тоқты мақпал балқадиша болып асқақтау, маң-маң бері болып мамырлау, құдагер болып құлдырау, құралай көзінің айдынын құдайға лағнет жасқаптау, үкілі бір айдай қарақат көзді қалдырған сұлу қайран гакку болып қалықтау, арыстанбайдай арғыдан қозғап, едіге менен ер қоса ергөкші болып шарықтау, тұрмаған беттей шайырым төккен тойнағы бөлек толғаулар, балқы базар болып байтағын қозғап батырлар қайтқан арнаулар, нұрым жыраудай ноқаттай сөзбен нұқының қозғау кемесін, мұрын жыраудай мұзтауды бұзып мұхиттың сөгу көбесін. Ағылман болып ынтымақ үшін ымыран ойлап ырғасу, сәттіғыл болып сәулелі ойды сәруәр таңды жырласу, насихат болып наркескен жырмен ақ патшаға да аузынан жалын от құсу, еділмен жайық екі суды айтып ақырында орысқа жақпай оқ құшу. Нартайша шашу, нартайлақ жырды қартайғанына да қарамай, төменше төгу түпті қияннан тартып төңіректің бәрін аралай, сүгірше сөгу, сүңгі қалдырмас шарайна жырдың сауытын, манапша жабу, майдан айтыста мақпал өлеңнің мауытын, мың жылдықтардан жалғасқан бізге мирас боп, Қырымда қырғын, ойылда ойран, қиылда өткен қиғаш боп, арада міне арғымақ қасыр, 6000 жылдай өтсе де, азаттық деген алда ұшқаны ақ қағаз болып жетсе де, ақиқат байғұс ақсаңдап, қадалып қанжар көкшеге, арсыздық деген көкірегіңе көктей кіріп көкшеге, ашылмай қойдау аспаның, айтылмай қойдау дастаның, өреде құртың шашылмай қойдау шашу боп, өксігің бір басылмай қойдау қазақ деген қасқаның. Жарқылдап сөйлеп данамда, жайнамай қойдау даламда, жан жүрегімен қуанып байғұс анамда, жазылмай қойдау жаудың салған жарамда, қыл кеңірдегіме тұрып алдау қырқаяқ, жүрегімнің басына тұнған жалқаяқ, шеміршегіме шемен боп қатқан жалқақ зар, қабырғағыма қан боп қаттау қалмаяқ. Ұйымай қойдау бірлігім, ұқсамай қойдау тірлігім, ұртоқпақтау жүр бір-бірін ұғып болмайды кімдігім. Кемерімді бойлап кетпей қойдау керегей болы кер жылан, ордамды жайлап жатып алдау омыртқа бойлы ор жылан. Қабыртқа бойлы қарағашақ қамалыма атылып, 62 құлаш айдақар аждақадай ақырып, бай баласы басынып әбден балашағаға бақырып, қара қойсынды қарағалыққа қалың тізесін батырып, аузын ашса аяздайын қарған, алт атасынан аждақалық дарған, атаңа нәлет әбжыландар, ақ төріме жатып алдау жапырып. Келешек ұрпақ, кеңістеу бізден арнаңыз, шама келгенше самарқау енжар болмаңыз, атқан оқтай саулаңыз, шапқан аттай заулаңыз, қадамың жетсе қашықтағыны қармаңыз, қолдағыға мәз болып қоңыраулы көштен қалмаңыз, алдарыңа көп жалтақтап, алтын уақытты босқа жіберіп алмаңыз, артыңа да көп қарайлап саруайымға салмаңыз. Біз надан боп өсірдік иектегі сақалды, аяқтан шалып арысты айттық бекер мақалды. Алдыңғының бәрі дұрыс деп алданбаңдар сөзіне,
тыңдамаңдар кер тартпа адасқан аңғал атаңды. Арттағы жол болмас, ағалар салған алдағыз, бар ғұмырды күреспен білімге тек арнаңыз. Қолыңнан келсе қамқорлап, қорғансыз жанды қолдаңыз, тайталаспен өмір сүр, табанды болың талмаңыз. Арттағы ел сізге аманат, жанқиярлықты жалғаңыз, басимей өтті бабалар, артында солай қалдаңыз. Жарлық келмей жан шықпас, жан аярлыққа бармаңыз, жан садақа арыңнан, ардың жолын таңдаңыз. Шынжырлаулы шығырлы, біз бір пасық елдеміз, шыңғырып өлген шындығы біз бір сасық көлдеміз. Ақиқат көрмей алжыған біз бір пақыр пендеміз. Біздерге көңіл бөлмеңіз, біз сияқтыларға ермеңіз. Заманымыз бір болғанмен зарпымыз бөлек арнамыз, алды-артыңды аңыстап, ақылмен бәрін барлаңыз. Жарты ғұмырымыз өтті ғой, жалтақтаумен күн кешіп, сіздер біз сияқты жалтақ һәм қорқақ болмаңыз. Күркіреуіктей күрілдеп, күн астында күлімдеп, ай астында алаулап, мамыражай манаурап, жатуға толық хақы бар, айуандардан ала алмай жүрген ақы бар. Өз қағынан өзі жеріп безінген, өз бағынан өрік жемесі сезілген, өз батырын өздері өрем қаптырып, өз тұлпарына өршеленіп өзірген, билігін жатқа жезбейдасымен ұстатып, билеушілерге есесі кетіп езілген, бұл дүниеде айтпай қойған бір таңы, суайт болып шыққан барлық сұлтаны, алданудан аузы күймеген бір ел бар, біз сол елдің бүгінгі бүкір ұрпағы. Өз ордасын өз қолымен құлатқан, 30 жылын озбырларға ұрлатқан, қуыршақ мүсін қашаған, қолдан құдай жасаған, қоғадай соған жапырылып, қолын сүйіп батырғып, компаңдап қызмет қылатын, құлды құрып тұратын, араққа құл қып, арынан мүлде бездіріп, арапқа мал қып, салапқа жем қып, тоздырып, таблиқ қылып, талқанда бесін тандырып, зағип қылып, зіркілдеп зікір салдырып, бақсы сияқты жұлқынтып бойын жыңғаққан, бастарын бұлғап, өңді да солды бұлғатқан, сергелден қылып сенделткен бәрін сектаға елді толтырып, сорлылардың құдайға деген соңғы үмітін өлтіріп, дінменен улап, діңгегін шайқап ұлтының, құратақпенен қумансап құртып құлқынын, шындықтың мәңгі шырағын үрлеп сөндіріп, көмбіс халықты көйінше көрттей көндіріп, танымын өртеп тарихаттардың тармағы, арыстарымның ішінде кетті арманы, бақсыз ұрпақ біз болдық шайнаулы қалған бармағы. Сорларман, сен болдың ғой соң қалған, бұлағай күнге сенбе деп, бұлан құйрыққа ерме деп, бұрынғылардан жол қалған, ар жағынан шоқ түртіп, аузынан от түркіп, ақтан алқа тақтыртып, алтыннан жүзік соқтыртып, арғымағын алысқа шаптыртып, атағын қиырға лақтыртып, ақырып өткен аталарыңнан да аңызбенен сорғалған. Біздерде кімнің шықырасы артықпыз ба солардан? Орданы бұзған қайсың бар оза шауып шалдардан? Шыға шаппа жүйрік жоқ сарт етіп қамшы салғаннан. Аруда сүйдік алма бетін қызартып, сыңғырлаған күміс шолпысы жер сызған шашын ұзартып, бабадан қалған қызық еді ол, болдық па содан біз артық? Артыңда жылай қалар ол, ал не көрдік алғаннан? Балада сүйдік бауырымызды ерітіп, басқан ұмытып, байлықтан бойды жерітіп, тар ордаңды жайылтып, тас қабырғаңды кеңітіп, ертеңіненді дұрыс қыла алмасақ солардың, не көрсеттік балдарға, не қызық көрдік балдардан? Адам құсап сүре алмасақ өмірді, 5 күн түрлік жүре алмасақ көңілді, еркін азат қыла алмасақ еліңді, ертеңге бола алмасақ сенімді, не пайда қу жалғаннан, не пайда құр қара жерде болғаннан? Қалған бұл дүние емес пе неше бір патша хандардан? Түнгі аспанның төсін жыртып, жарқ етіп ақты бір жұлдыз, сол болмағай соңғы арман, сорларман. Уай, бозаңдан ұшқан боз тұрғай, боздаумен өткен мұңлығым, мың күніңе татыдау мұңменен өткен бір күнің, жыл қуанышыңды жоқ қылдау, жылаумен көрген қырғының, шын қуанышыңды шоқ қылдау, сүйегіңді сүйреумен өткен сүргінің. Сені күнде жауратқан сенетініңнің жоқтығы, мені күнде зарлатқан мейірімсіздің тоқтығы. Сені күнде еңіреткен сезімсіздердің текпіні, мені күнде күңіренткен есуастардың екпіні, есалаңдардың көптігі. Маған аян ел мұңы, саған аян көк тілі, мен де бір бүгін мойыдым алмас қылыштың өткірі. Халықтың кегін қуатын, қазақ үшін туатын, табан бұдыры таймайтын, қанында намыс қайнайтын, ел намысын бермейтін, екі қайыруға келмейтін, елдің сөзін сөйлейтін, ертегіге ермейтін, еркек кіндік тумадау бір ел жұртымда еттірі.
Қурай құрлы көрмедеу бұл халықты Құдайдың қақар соққыры. Көз жасым қашан құрғайды, көкіректі тырнайды, көңілімнің көпкірі. Айтып айтпай не керек? Арсыздарға алданумен кетті ғой, арманменен өтті ғой, жалғанменен өтті ғой, қандасыңның бек күні. Осылай да осылай өтті ғой, қазағыңның көп күні. Пай, рахмет.